Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде IT News бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздан ұшқышсыз синхроптерлер мен жапондық ғарыш көлігі жайында сөз етеміз. Сонымен бірге Винттің рөлін атқаратын Goodyear дөңгелектері туралы білетін боламыз. Бастайық. Синхроптер. Бір айтқаннан қандай аппарат туралы айтып жатқанымыз түсініксіз. Себебі тікұшақ саласында техниканың сирек кездесетін түрі. Оның шығу тарихы 1930 жылдардың соңынан басталады. Алайда уақыт өте келе синхроптерлер құрылысы шамалайды. Дегенмен заманның дамуына орай ерекше аппараттардың саласы жаңа леп алғандай. K-Max деп аталатын жаңа құрылғы ұшқышы бар және ұшқышсыз екі режимде жұмыс істейді. Ұшқышсыз нұсқасы пульт арқылы адаммен басқарылады. Бүгінгі таңда әуеге ұшырылатын 40-қа жуық синхроптерлер ақш әуе күштерінің балансында. K-Max атты моделінің ұзындығы 16 метр, биіктігі 4 метр. Екі винтпен жабдықталған. Құрылғы сағатына 185 км жылдамдықта еңсере алады. Toyota. Көлік саласының көшбасшысы есебінде танымал бренд. Онымен бірге компания тарихында түрлі технологиялар түрі шығарылып, бүгінде әр салада кәдеге жарауда. Жапондық өндірушінің келесі жаңалығы ғарышқа арналған көлік болмақ. Ғарыш жолаушыларына бағытталған көлік жапондық аэроғарыш агенттігінің тапсырысымен құрастырылуда. Мамандардың айтуынша, жаңа аппараттың іші 13 шаршы метр болады. Қуат көзі ретінде күн энергиясы қолданылмақ. Оның көмегімен аппарат 10 000 км-ге жуық қашықтықты бағындырала. Toyota-ның ерекше туындысын айға ұшыру 2029 жылға жоспарланып отыр. Алдымен ол ай үстіне ұшақтарсыз қонады. Кейін экспедиция жеткеннен кейін өз алдарынан шыға алады дейді мамандар. Бүгінгі таңда ұшатын көліктерді құрастырумен бірнеше компаниялар айналысуда. Ерекше идеяны жүзеге асыруда жоба құрастырушылары қызықты ұсыныстарын таныстырып әлек. Мәселен, американдық дөңгелектерге арналған шина шығарумен айналысатын Goodyear компаниясы бұл жұмысқа ерекше креативті идеямен келді. Компания ұсынған промо бейнероликте болашақ әлемде көліктердің қозғалуы жайында кадрлар көрсетілген. Оның аясында көліктерді көкке көтеруде дөңгелектер басты құрал болмақ. Жаңа дөңгелектердің аты Аэро деп аталады. Ғалымдардың айтуынша жаңа дөңгелектер көлікті тоқтатпай көкке көтеруі тиіс. Осындай көріністерден кейін фантастикалық кинолардың желісі шынайы өмірге еніп жатқанын байқаймыз. Болашақ бүгіннен басталады. Қымбатты көрермен, IT әлем және технология саласындағы жаңалықтар легі осындай болды. Бағдарламамыздың толық нұсқасын inbusiness.kz сайтынан және YouTube желісінен көре аласыздар. Келесі кездескенше амандықта жүздесейік.